Қымбатты көрермендер, бүгін менің көңіл күйім күшті. Бірақ неге екенін сіздерге айтпай-ақ қояйын. Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде Нұрлан Ньюс. Студияда Нұрлан Ньюс бағдарламасының авторы, жүргізушісі әрі музасы Нұрлан Еспанов. Біз бастаймыз. Сүйінші Қазақстанның Месси атанып кеткен Еркебұлан Сейдахмет әлемнің ең үздік жас ойыншыларының қатарына кірді. Еркош атымен таныла бастап, Ресейдің Уфа футбол клубында ойнайтын отандасымыз әлем футболының жұлдыздары Матео Ковачич, Килиан Мбаппе, Антони Марсиаль мен Юлиан Вайгель дермен қатар әлемдегі үздік саналатын жас футболшылар тізіміне енді. Айта кетейік, жақында өткен Венгрияға қарсы жолдастық кездесуде біздің ұлттық құрамамыз жеңіске жеткен еді. Сол ойында Еркебұлан да гол соққан болатын. Ал қымбатты көрермендер, бұрын соңды білесіздер, біздің Қазақстан құрамасы туралы көп деген әзіл әңгімелер шығып кеткен болатын. Енді ұтыла берген екен әзіл әңгіме шықпай қайтеді енді. Білесіздер, ұтылып қала берді бір уақытта, анекдоттар да шығып кетті. Мына Бауыржан Тұрабаев бауырымыз мында анекдот жазған болатын бір уақытта. Қазақстан құрамасымен Бразилия ойнап жатқан ғой. Сөйтіп ойын біткен екен, доптан интервью алып жатыр дейді Жәңгі, сұхбат алып жатқан ғой. Сөйтіп доптан сұрап жатса, доп ойланып тұрып, Жәңгі, Бразилиямен ойнаған кімдер еді деп ойлады. Допқа аяқтары тимей кеткенде, ал қазір біздің құрама туралы ондай нәрсе айта алмаймыз. Өйткені керемет ойнады. Өткенде екі ойынды көрдік, мен үшін екінші ойынды да қазақстандықтар жеңді. Жеңді болды. Мен ойлаймын, жеңіске жетті деп. Мен Қазақстан құрамасын шын жүректен жеңістерімен құттықтап қойғым келіп отыр. Жігіттер, алға! Негізімен Стойловтың жұмысына көңілім толады. Мына Бенфикамен ойнағанда да, Астана Галатасараймен ойнағанда да, ой, бұл Атлетико Мадридпен ойнағанда да барып айқайлағанмын ғой мен. Оле, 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 оле. Астана, алға. Мына Муслияранды көрдім, Торасты да көрдім, Гризманды да көрдім. Е, сен мені түсініп отырсың ба, Паша? И мынауың ұйықтап отыр ғой, ой, сен. Біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Қайрат Нұртас мырза өткен аптада отбасымен бірге концерт берген болатын. Қайратты отбасын көпшілікке көрсетпейді деп жүріп, енді оның отбасылық концертін көретін күнге де жетті. Концертте әншінің қызы Алау гимнастикалық трюктер көрсетті. Биледі, ал ұлы Нұрул ән айтты. Ал хан деген ұлы сахнаға ханның тағына отырып шығып, көрерменге биін паш етті. Ал әнші мен әйелі сонымен қатар әкесі мен анасы дуэт орындады. Қайраттың ата-анасы үнді әнін айтып шықты. Қайраттың жұбайы келініміз Жұлдыз жақында Арман атты фильмдегі рөлі үшін үздік актриса номинациясын жеңіп алған болатын. Жарайсың Жұлдыз, құттықтаймыз. Енді арнамыздың аты Той Думан болған екен, бағдарламаның аты Нұрлан Ньюс болған екен, менің де бір кереметті әзілім болу керек шығар деп ойлаймын өзім кей кезде. Ал енді көпшіліктің сұранысы бойынша тұрақты айдарымыз өмірде болған оқиға. Енді арнамыздың аты Той Думан болған екен, Нұрлан Ньюс жобасында мен болған оқиға айтайын деп отырмын. Біз енді кеңес дәуірін көрген азаматпыз ғой. Мен анау аға буын азаматтармен көріп тойға шығатынмын. Мен жақсы ойнайтын клавиште. Ал осылар асаба болып шығатын. Енді бір күні осы Ленгер деп айтайын, Ленгерде үлкен беташар болатын болды. Оңтүстік Қазақстан облысы Ленгерде. Енді барлығымыз тұрмыз, мен жәнелдегі мынау клавишімді қойып қойғанмын, және Yamaha дейді ғой біздің уақытымызда. Оны өмәна деп еркелететін тұғын. Енді өмәнаны қойып тұрмын жәнелдегі. Ойнайын деп дайын. Сөйтіп жәнде беташатын азаматымыз кешігіп жатыр да енді. Бет ашатын азаматымыз кешігіп жатыр. Ал бет ашатын мынау айтады ғой, тізімді сол кісі жазған болатын. Енді оның ұстазы сол жерде жүрген болатын, ұстазы. Ұстазы жүріп та жаңағы кешігіп жатқан екен, ұстазы өліп барады ғой жаңағы. Е, мен үйреткенмін оған бет ашарды. Е, мен аша салайын да е бетте. Е, мен аша беремін ғой деп. Ай, ашамайсың ғой, мына тізімді сол жасап бет десе, жоқ, оған мен үйреткенмін бұл тізімді жасауды. Әй, мен көрсеткенмін оған қалай бет ашуды. Мен үйреткенмін. Енді сөйтіп жаңағы ашатын болды. Енді үйдің егесімен келісті, маған айтты, ай, Нұрланжан деп, ойна деді ғой жаңа. Ай, мен бастадым, тра-та-тай-дай деп бастадым ғой жаңа деген. Сөйтіп айтты да жаңа деген, айтып тұрды да келінді шығарып қойғанбыз, қарап тұрды да, айналайын жықыны, күлімдеген көзіңнен, айналайын жықыныны деп жіберді ғой. Сөйтіп жаңа деген тізім жазған, оның енді қалай айтсақ болады, шәкірді даладан жүгіріп тұрды ғой, ойбай, тоқтат, тоқтат деді. Не болып қалды, не болып қалды десек, сөйтсек ана жықыны деген қысқартылған сөз екен ғой, жас келін деген сөз екен да, оны жықыны деп жаза салған екен да, айналайын жықыны деп ұрып жатыр ғой, күлімдеген көзіңнен айналайын жықыныны деп қояды ғой арасында. Осындай да оқиғалар болған бізде.
Ассаламу алейкум, нұреке. Туғаныңыз бен шынжүректен құттықтаймын. Рахмет. Мінекей, мынау торт сіздің туғаныңыз бе арналы алып келген тортым сізге. Шаймен жеп, шаймен ішсін деп мінекей. Сіз енді шай қорсыз ғой. Енді асқат көп. Үлкен адам шай қор болады ғой енді. Қиналмай қоймадым ба? Қайдан білдің мен туған күнім екенін? Ойбай, барлық кәдімгі интернет желі, Инстаграм барлығы шулап жатыр ғой. Шулап жатыр ма? Сосын арнайылап келдім. Мен енді телефонның ар жағынан отырып құттықтай солға болатын еді. Бірақ енді сіз ондай азамат емессіз ғой, сізге тікелей келдім өзім арнайылап тікелей құттықтап кетейін деп. Мен телефонның ар жағынан құттықтамай. Мына қымбат торт қой мынау. Қымбат торт сізде. Қымбат торт қой. Шай ішкенде жесін деп. Асеке, қымбатты көрермендер, көрдіңіздер, бізде қонақта Асқат Тарғын мырза менің туылған күнімен арнайы құттықтап келіп отыр екен, мынадай қымбат торт алып, қазір бірге шай ішетін боламыз. Саша, мынаны ешкім көрмейтін жерге қойып қойшы. Иә, ешкім көрмейтін жерге дедім ғой. Иә, бірге ішетін боламыз қазір. Ал құтты болсын, жасым құтты болсын тағы да. Иә, хош келдіңіз. Оның үстінде 45-ке келіп жатыр екенсің. Ей, қандай 45? 45-ті соғыс біткен екен. Ей, тоқта, 45 деп айтпаймыз деген Нұрстан. Тоқта. Ал енді Нұреке, туған күнің құтты болсын, айтпашы, сен 35 келген екенсің ғой, айтпашы. Хоше, 35 деп айтпашы. Жарайды, 30 дейік онда. 30 дейік. 30. Бәрекелді. Ал енді торт соқ, тас тілеймін, бала шағаның қызығын көр. Ой, мына әлі тілек па? Тоқтасыншы, бағдарламаны бастайықта. Енді мына не деген тілек. Көрдіңіздер, Асқат Тарғын мырза тортын алып келді, сәлемдемесін жолдап жатыр, тілегін айтып жатыр. Енді Асеке көп-көп рахмет. Мына енді Асеке, бізде өзімізде бір айдар бар. Иә. Мына өмірде болған оқиғалар дейміз да, мен одан өзім бір қызық оқиға айтып қойдым. Асеке, қызықты бір оқиғаңызды айтып беріңізші. Осы менің әнім шыққан уақытта 2014-те жаңа хит болып, кәдімгі елдің бәрі осы әнге билеп, кәдімгі жарып атқан уақытта тойды. Мен өзі Ақтөбеден ешкім танымайтын мені. Әннің клипі түсірілмеген әні. Бірақ әні хит кім айтатынын білмейді, халықтың бәрі тойда қостырып қойды. Өзі сол Ақтөбеде тойға шығамыз. Сонда 4-5 рет қайта-қайта қостырып жатыр. Мен қосылып, енді өзімнің әнім ғой. 4-5 яғни тапсырыс береді. Шығып қайта-қайта шығып айтсам, бір кісіге ойлады, айналайын, сен қосылмашы, бұрыс қосып қойшы. Мен де өзің қазы дейм. Енді қымбатты көрермендер, көрдіңіздер енді. Асқат мырза бүгін студияда қонақта бізде. Енді мен Асқатты шығарып салуым керек. Шығарып салмастан бұрын мен сіздермен қоштасқым келіп отыр. Келесі Нұрлан Ньюста кездескенше, сау, саламатта болыңыздар.